Қазақтарда ат әбзелдерінің дәстүрлі жиынтығы болды. Ол ер тұрман, жануар мен ер тоқымның арасына салынатын былғары терлік, ауыздықты жүген, өмілдірік, құйысқан, үзеңгі мен қамшы. Осы элементтерді әшекейлеуге аса көңіл бөлінген. Әшекейдің формасы мен түрлері өте көп. Оларды арнайы шеберлер, зергерлер күміс пен алтыннан жасаған. Негізінен мұндай заттарды жасау кезінде ою өрнек пен әшекейлеу техникасы шаппашы қолданылады. Оны ежелгі Қазақстан аумағында сақтар қолданған. Бұған археологтар тапқан көптеген олжа дәлел. Бұл жәдігерлерді қалпына келтіруге реставраторлар көмектеседі. И нам, конечно, в результате дала вот такую же возможность сделать реконструкцию. Ал біз үшін де қайта қалпына келтіру жұмысы жақсы нәтиже берді. Біз әрине өте жақсы күйде сақталған базарық қорғандарын қайта қалпына келтірумен айналыстық. Бұл біздің мәдениетке өте ұқсас. Тіпті әртүрлі оюлар мен жануарлардың элементі немесе орындау технологиясы бірдей жасалған. Или технология исполнения почти одинаково. Сонымен қатар терге, былғарға басып өрнек салу да кеңінен тараған. Әдетте бұл былғары жабылған ағаш ертоқым. Ат әбзелдерін безендіруден басқа сол кездегі көшпенділер өз тұлпарының құйрығындағы немесе жалындағы қылын пайдаланған. Одан садақтың керме қайсын, музыкалық аспаптарға арналған шектерді жасаған, сондай-ақ арқан өрген.